Армысыздар, құрметті оқырмандарым, сіздердің сұрауларыңыз бойынша осы транзистордың электр сызбасы қалай болады, оның қызметін кішкене тереңірек талдап қарастырсаңыз деген ұсыныстар болды. Соған байланысты сіздерге осы транзистордың база эмиттер коллекторын қалай анықтауға болады, плюсін қайда жалғайсыз, минус пен базаны қалай ашасыз, осы тұрғысынан кішкене талдап өтіп кетейік. Енді олай болатын болса, ең бірінші, бұл транзисторлардың түрлері өте көп. Негізінен екі топқа бөлінеді. Біреуі биполярный транзистор дейді, енді біреуі полевой транзистор дейді. Ол енді өріс арқылы жұмыс істейтін біреуі транзистор болса, енді біреуі ол біздегі тоқ арқылы жұмыс жасайтын, тоқтың күші арқылы жұмыс істейтін транзисторларды биполярный транзистор деп қарастыруға болады. Ал өріс арқылы напряжение дейміз ғой, біз электр өріс арқылы жұмыс істейтін транзисторларды, оларды біз өріс транзисторлар, яғни полевой транзистор дейді. Енді ойлап отырмаса, ол өз ішінен көптеген түрлерінде бөлінеді. Ол әрине оның характеристикасына байланысты болады. Яғни қанша болтқа, қанша жерге, қай жерге жалға қалдырса, соған байланысты оның енді көптеген түрлері болады. Енді олай болатын болса, соның бір қарапайым бір түрін қарастырып өтейін деп тұрмын. Мен жерде міне транзистор сізге әдейі үш таяқшасы тұр, міне көріп тұрғандарыңыздай. Сол осы егер транзистор туралы ақпарат білгіңіз келетін болса, міне мына жеріне қарайсыз, мына жеріне қарасаңыз мына жерде шифровкасы тұрады. Осыны ақырындап жақындатып көрсеңіз, сізде мына жерде бүйтіп тұрады. Осы 33740. Яғни бұл транзистордың осы коды былайша айтқанда. Осыны біз интернетке, Google-ға тілекке қалатын болсаңыз, оның мынандай характеристикасы шыға келеді. Енді олай болатын болса, бірінші біз практика түрінде, ең бірінші практика түрінде кішкене қарастырып көрейік, сосын теорияға тоқталамыз. Олай болатын болса, біздегі мультиметр, міне тағы да бізде диодтың белгісін қойып қоямыз да, енді біз транзистордың эмиттер, база, коллекторын анықтауға тырысамыз. Енді бір ескере кететін нәрсе, осы көбінде кездесетін полярлы емес, яғни биполярный дейміз ғой, көбінде осындай біздегі биполярный транзисторлардың негізінде базасы, ортасында кездеседі көбінде. База ортасында болады да, коллектор сол жағында, жаңағы эмиттер оң жағында болады. Енді бұл енді өзі көп жағдайда осылай кездеседі. Енді бұның түрлері көп қой. Бізде PNP типті деп, жаңа NPN типті деп, бұл өзі шенекке бөлінеді. Оны қарастыратын боламыз қазір. Мынау енді біздегі NPN типті болады. Иә, NPN типті. Яғни бұл тек қана электрондар деген өткізетін транзистор болып тұр ғой. Және де бұл транзистордың толыққанды жұмыс істеп тұрғандығын біз біле алатын болдық. Мысалы үшін кез келген бір таяқшасына плюсті беріп тексеріп көре беруге болады. Мынаған минусты бер, мына жерде бір деп тұр, өзгермей тұр. Яғни бұл аман деген сөз, транзистормыздың дені сау деген сөз. Мен мынаған берсеңіз өзгеріс болмау керек. Керісінше қарастырайық, мысалы үшін жеген плюсті берейік, жеген минусты берейік, өзгеріссіз, жер өзгеріссіз, мен минусты береміз. Егер біз сигнал дыбыс шығып кететін болса, транзистормыз істен шықты деген сөз. Ал ортадағы базаға плюсті беріп, мына жаққа минусты беретін болса, оны бізде бір сипыр тартып көре бастайсыңдар. Өте бір азғандай напряжение қарап тұрсаңдар. Мысалы үшін 775. 774, иә? Бұл біздегі мынау бір коллектор болып тұр бізде. Коллектор болып тұр. Келесісін қарастырайық. Ортаға плюсті берейік. Жаққа минусті берейік. 775. Бұл эмиттерге бергенде. Соныменен біз қарапайым мультиметр арқылы транзистордың базасына жетекендігін тауып алатын болдық, иә? Енді біз бұны электр желісіне қосып практикасын көрсететін боламын. Қазірге кішкене теориясын талдап өтсек, иә? Яғни осы біздегі бүгінгі тұрған мына VS337 және 40 деген біздегі транзистордың, яғни биполярный транзистордың характеристикасын қарап өтейік талдап. Сонымен ең оңай жағдай, қазіргі кезде интернет бар бізде. Осы кодын тереңізде, сакедопко дейді ғой, осыны тереңізде интернетке, Google-ға өзі шыға келеді. Соны қарап, соған байланысты біздің құрал алып жатқан электр құралымызға қайсы транзистордың қажеті бар екендігін ажырата алады екенбіз. Енді сонымен қарап тұрсаңыздар, бірінші сирағы мен сол жағындағы сирақ бізде коллектор екен, ортадағы сирақ база екен, үшінші сирағы мен оң жағындағы эмиттер екен. Сол сәйкесінше көріп тұрғаныңыздай, міне база бізде B деп белгіленеді, мынау біздегі коллектор. Яғни көбінде біз осы коллекторға плюсті береміз, эмиттерге минусты береміз. Яғни плюстан минусқа қарай тоқ өту керек бізде. Бірақ ортада мына жерде бір кедергі, яғни былайша айтқан кезде плюсті минусқа қарай өткізбей тұрған жерде бір кедергі бар. Бұл жартылай өткізгіштен жасалады ғой. Жартылай өткізгіштің қасиеті сонда, ол электроникада өте жоғары рөл атқарады. Яғни кремнийден жасалатын, бізде көптеген жартылай өткізгішті, герман элементтерінен жасалатын көптеген жартылай өткізгіштер бар. Олай болатын болса, біз оның ортасында мынандай бір база деген бір қақпа, не болмаса мынандай крайнк деп қарастырайықшы. Міне былайынан оқысаңыздар болады, міне крайнк. Яғни бізде база дегеніміз коллектордан, мысалы үшін плюс бердік деген, яғни коллектордан плюс бердік деген сөз, мына жақтан су жібердік деген сөз, мына жақтан су келе жатыр деп ойлайық, крайнк ортадан жауып тастады.
Енді мына біздегі нажағымыз, коллектор нажағымыз эмиттер болады. Сонымен бізге мына базаны ашу керек. Мына базаны ашпаса, былай қарай тоқтатпайды. Дұр аналог ретінде айтып отырмын ғой. Көбінде енді тоқты түсіну үшін суды аналог ретінде алып қарасы көбірек ұғынықты болады. Сонымен қарап отыратын болсақ, мына жақтан су келе жатыр. Край жабық, су өтпей қалды, мына жаққа біздің эмиттерімізге тоқ жүрмей қалды. Енді не істеуіміз керек? Мынаған бір күш түсіріп, сәлгеден кішкентай ғана күш түсіріп, крайды қайтымыз керек, бүйтіп ашып жіберуіміз керек міне. Крайды ашып кеп жіберетін болсақ, онда суымыз былай қарай аға жөнеледі. Тура сол секілді біз базаға кішкентай ғана бір кернеу беріп, кішкентай ғана тоқ беріп, біз базаға кішкентай ғана тоқ беріп, базаны ашып, мына жақтан келіп тұрған тоғымызды былай қарай қойып өтуіміз керек. Міне бұның ең транзистордың қызметі осындай басқару жүйесі. Яғни елеусіз бір тоқ арқылы, аз ғана тоқ арқылы біз үлкен механизмді айтар аламыз, басқарылады екенбіз. Енді ойлайтын болса, тоқталып кетейік. Міне характеристикасына транзистордың қарап жүрейік. Бізде N тип транзистор екен. Мен жаңа айтып кеттім, бұл биполярный транзистор. Бұл өз ішіне екіге бөлінеді. NPN, PNP. Көрсетіп жіберейін мына жерде. Міне. Сіздер қарап отырсаңдар, міне. Яғни бізде биполярный транзистор екіге бөлінеді. Бұны біздің 10 сыныпта физика сабағында оқисыздар. Яғни былайша айтқан кезде радиоэлектрониканың ең негізгі жүрегі осы жерде тұр. Енді ойлайтын болса, бұл NPN, PNP-ның бір кішкентай айырмашылығы неде? Оның эмитері NPN-де, эмитері былай сыртқа қарай шығып жатады. Ал NPN-де эмитер кіріп, коллектордан шығып жатады. Олай болатын болса, осының сәл ғана айырмашылығы осы жерінде екен. База көбінде ортада болады, көріп тұрғандай. Жай мен айтқандай, кішкене коллектор мен эмитердің орнын ауыса беруі мүмкін. Бірақ оны да біз жаңа өлшеген кезде бізде кернеуде кішкене айырмашылықтар болды ғой. Соған қарап отырып біз коллектор мен эмитерді ажыратып алуымызға болады. Енді тағы да PNP, NPN бұл структурасына жеке тоқталатын боламыз. Бұл неліктен PNP, неліктен NPN, ол қалай жұмыс істейді, оған жеке тоқталатын боламыз. Біз қазірге тек қана осы түрменен бір үлгісінің характеристикасын ғана талдап өтейік. Сонымен осы транзистор қолымыздың алдында тұр. Бұл кез келген робототехника кабинетінде бар, мектептердің барлығында бар, бұл кең көлемде таралған сондай бір қарапайым транзистор. Енді қарайық келесі. Коллектор мен эмиттердің кернеуі деп тұр, иә ме? Коллектор мен эмиттердің. Бізде коллектор мынау, эмиттер мынау. Мына екі ортаға берілетін кернеу бізде міне 45 вольт екен. Міне өзі. Осыдан қандай болмау керек? Осыдан көп аз болып қалмау керек. Жоқ дегенде қанша болу керек? 45 вольт болу керек. Келесі, коллектор мен база. Коллектор мен база. Қараса, коллектор мен база. Міне, коллектор мен база. Мына жерде бізде коллектор менен эмиттерді айтамыз ғой, мына жерде коллектор мен базаның арасындағы. Кернеу қанша? Жоқ дегенде 50 вольт болу керек. Біз кішкене айырмашылықты байқап тұрмыз, кішкене 5 вольт айырмашылық көріп тұрмыз. Яғни бұл жерде міне коллектор менен эмиттердің арасындағы кернеу азырақ болады коллектор менен база арасындағы кернеуден. Біз осыған қарап отырып та біз бұның қайсысы коллектор, қайсысы эмиттер екендігін айтып отырып ажыратып алуға болады екен. Жақсы. Келесі эмиттер мен база. Енді қарайық. Эмиттер мен база дейді. Біздегі эмиттеріміз мынау, база мынау. Осы екі ортаға бір арзымайтын бір кішкентай ғана кернеу беріледі екен деп отырмын. 5 вольт кернеу беріледі. Көрдің бе? Яғни бізде крайнды ашу керек деген сөз ғой былайша айтқанда. Соны ашу үшін бір кішкентай ғана 5 вольт кернеу беріледі екен. Енді қарайық. Ток коллектор деп тұр. Яғни біздегі бірінші коллекторға міне плюсті бердік деп тұрмыз ғой жерден. Өшінен берілген ток жоқ дегенде 0,8 ампер болу керек. Енді ары қарай кетейік. Оның қуаты, коллектордың қуаты міне 0,625 ватт болу керек. Оның жаңа күшейткіш транзистордың ток коэффициенті 250-650 миллиампер көлемінде болу керек. Оның жиілігі тоқты беретін 100 мегагерц болу керек және корпусы 992 дейді. Міне қарап отырсаңыздар, бүкіл осы транзистор туралы ақпарат берілген. Яғни біз кез келген жалпы өмірде де, кез келген электроникада да кез келген құрал сатып алатын кезде бір кітапша беріледі ғой. Біз негізі қарамаймыз ба? Сонда біз техникалық сауатсызбыз, негізі мойындауымыз керек. Өйткені соның кітапшасын ашып қарайтын болсаңыз, оның қанша вольтқа төзімді, қанша ватты, айту ваттын ғана білеміз, қалғанына мән бермейміз де. Оның амперіне, сосын телефонның қарапайым зарядкасын сатып алған кезде де соның шифровкасына мән бермейміз. Сондықтан мынау ой оригинал зарядка жақсы зарядка дейді, мынау сатып алған мына оригинал емес, мынау дұрыс зарядтамайды дейміз. Сонда оригинал оригинал емес деген нәрсенің біз нағыз ғылыми тұрғыда түсініп алуымыз керек екен де, оның амперінде тұр ғой, оның оригинал оригинал емес емес. Сондықтан бүгінгі негізгі сіздерге айтып кетейін деген нәрсем осы транзистордың құрылысын жалпы түсіндіріп, ол қалай жұмыс жасайды деп бір транзистордың үлгісін алып сіздерге түсіндірейін дегенмін. Егер осы сабақтарымыз сізге ұнайтын болса, лайк басып қолдап пікірлеріңіз қалдырып кетулеріңіз сұраймыз. Себебі сіздердің әрбір пікірлеріңіз мен үшін мотивация. Сондықтан құрметті оқырмандар, алдағы уақытта қандай да бір сұрақтарыңыз болса қоюыңызға болады. Уақыттың жетісіне қарай жауап беріп және жасап сіздерді каналға салып отыруға тырысатын боламын.